Санчо. Не болды, почо? Не үшін шақырдың? Санчо, брат, сен дүкендерде тамақты қарызға алудан шаршадың ба? Иә. Мен де шаршадым. Ал көршіден қарызға барып нан сұраудан шаршадың ба? Қоша айта бер мені, есіме түсірмеші. Не үшін шақырдың? Бүгіннен бастап біз адамдар сияқты тамақтанамыз. Фуагра. Кара икра. Рожки. Рожки? Не істеу керек ол үшін? Мен бәрін ойластырып қойдым. Ол үшін... Вау! Енді біз екеуміз күнде сағат 9-да супермаркетке барамыз. Өтірік бірдеңке алатын адамдар сияқты жүреміз. Жүріп-жүріп тығылып қаламыз. Тығылып қалған соң сағат түнгі 12-ні күтеміз. Супермаркет жабылып, бәрі кетіп қалған соң... Кассадан ақшаны ұрлап кетеміз. Жоқ! Біз тегін тамақ жейміз. Фуагра. Рожки. Рожки. Вау. Тұр. Сосын қалай шығамыз? Онда ойластырып қойдым. Одан кейін екеміз тамақтанып алған соң қайтадан тығылып қаламыз. Таң атқанын күтеміз. Адамдар келеді. Ашылған соң біз солармен араласып тыныш шығып кетеміз. Мен қайдан білдім? Супермаркет 24 сағат жұмыс істейтін. Қайдан білейін? Не ану сатып алған? Нан алу керек еді ананың орнына. Нан алу керек еді одан да. Йо, ма.